Қазақстандағы дауыс берушілер саны 159 мың адамға көбейді. Осыған орай орталық сайлау комиссиясы бүгін қосымша бюллетендер шығару туралы қаулы қабылдады. Естеріңізге сала кетейік, орталық сайлау комиссиясы 26 наурыз күні 9 миллион 451 мыңнан аса сайлау бюллетенін шығару туралы шешім қабылдаған болатын. Содан бері жергілікті әкімдіктер, сайлау комиссиялары мен мүдделі мемлекеттік органдар дауыс берушілердің тізімдерін қайта нақтылаған. Бірлескен жұмыс нәтижесі бойынша сайлаушылар тізімі артқаны анықталды. Осылайша Қазақстан Республикасы президентін сайлау үшін таратылатын бюллетендер саны 9 миллион 610 138-ді құрап отыр. Бұдан бөлек орталық сайлау комиссиясы бүгін шетелдік байқаушылар саны артқаны туралы мәлімдеме жасады. Қазіргі күнге 500-дей азамат аккредиттеу өткізді. Оның ішіндегі 402 осы азаматтар шет мемлекеттің ұйымынан, мемлекеттерден, ал 98 олар шет мемлекеттік бұқаралық ақпараттың құралдары өкілдері, олар бар болған осы Қазақстан бойынша 19 мемлекеттен кіріп отыр осы санға.